Елес. Елес, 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 елес. Түйе екенін әлде өңе екенін айыра алмай дал болып жатты. Қорқаннан орнынан тұра алмады. Бұрыш жақтағы шүмектен су бір ағып бір тоқтап тұрғанын анық білді. Қозғалуға тіпті жан жағына қарауға батылы барар емес. Көзін тарс жұмып жата берді. Үрей билеп ұйқыға кеткен екен. Тағы да сол дыбыс қайталанды. Жайшалықта әрең ағатын су неменеге шарылдап кетті деп аңтан күйде жатқан еді. Кенет ыдыс-аяқтың сылдырлаған дауысын естиді. Жер сілкініп жатыр ма деп байқап көрмекші болып еді, олай болмай шықты. Жүрегі кеудесіне сыймай атқалақтап тұр. Не болса да көрпеге бүркеніп алып таң атырмақ болды. Осындайда таңдатуға ерінгендей түн қараңғылығынан арылар емес. Көзге көрінбес бір бейне үй ішін ары-бері қопарыстырып жүргендей болды. Қорыққаннан даусы шықпай, өз деміне өзі тұншығып, көзі ілініп кеткен екен. Әлде бір алып күш кеудесінен басып, жан шығып барады. Айқайлауға дәрмені жетпей, ақыл есінен айырылып бара жатып, Алла дегені сол еді, кеудесіндегі тылсым күш қас пен көздің арасында ғайып болды. Суға түсіп шыққандай денесі қара тер басып кетіпті. Өзіне өзі келе алмай қаққан қазықтай болып төсегінде ұзақ отырды. Сәлден соң барып есін жиып терезенің пердесін сырды. Жерге жарық түсіп қалыпты. Көңіліндегі үрейден сонда да толық арыла алмай таза ауа жұтпақ болып терезені ашты. Дәл балконның түбіндегі кәрі теректің бұтақтары арса-арсасы шығып, өзінің тарихынан сыр шертіп мұңайып тұрғандай. Көзін алма беді, кәрі ағаш барған сайын жылы шырап, кәусаған қарт атасына ұқсап кеткендей болды. Лезде жанарын тайдырып, терезені тарс жауып, көрпесіне бүркене кетті. Бірақ ұзақ жата алмады. Қатты қорқып қалғандықтан болар, қарайған нәрсенің бәрі басында жылы шырап, соңында тілімен жеткізе алмайтын қорқынышты құбыжыққа айналып, өзін жұтуға оқталып тұрғандай болады. Бала кезінде атасының ертегілерін тыңдап жатып, ұйқыға бас қоюшы еді. Атасы ертегі айтпаса ұйықтай алмайтын. Кейде ұйқысырап, далаға да шығып кететін. Ондай кезде әжесі дем салып ұшықтайтын. Бірақ сонда да түнімен сөйлеп шығатын еді. Әрине, ертегінің көбі мыстан кемпірсіз бола ма? Ертегіге әуестігі ат шалын тартып мінген шағында ел аузындағы аңыз әңгімеге деген құштарлыққа ауысты. Көрші ауылдағы 80-нен асқан Мошанбай қарттан ескі әңгіме тыңдау үшін арнайы жайлауға барып, бір күн ереуіл болып құлақ құршын қандырып қайтушы еді. Онда ғойы құймақұлақ қариялардың ақиқатқа бергісіз әңгімелерін жүйелеп кітап етіп құрастырсам деген асыл арманы болатын. Бүгін ғой қала жағалап бос белбеу бос тақым болып кеткені. Бірақ оның да өз себебі болар. Әкесінің қайтқанына жыл өтпей жатып, азаматтық борышын өтеуге шақырылады. Шешесі жібермеймін деп еді, өзінің барғысы келді. Бір жағы өмір көрейін деген ойға бекіді. Бұрын әскерге бір сиыр беріп те бара алмаушы едік. Енді бір сиыр беріп бармайтын жағдайға тап болдық. Сол азаматтық борышты өтеп, ауылға оралған соң қалаға аттанады. Шынын айтқанда ауылға сыймады. Азаматтық борышты өтеген билет бай депутаттың мейрамханасына қарауыл болуға әрең жарады. Бір күн істеп, екі күн демалады. Тапқаны қыдырумен тамағынан аспайды. Қалада жұмыс істеп жатыр деген аты болмаса, қаңторғай тіршілік қана. Жамбаса қыны екі иығынан зорға демалатын орыс кемпір күні бұрын алып алады. Бірақ осы тірлігі өзіне ұнайды. Кейде қашанға бұлай жүре бермекпін деп өзінің есеп алмақшы болады. Жауабы сол, бәрі жақсы болады деген бір ақ ауыз сөз ғана. Кешегі үрейлі оқиғадан соң шынымен де қорқып қалды. Ертелі-кеш жалғыз жүргенде жан жағына алақтап, әлдебіреу тарпа бас салатындай болады да тұрады. Бірақ онысын ешкімге айтқан емес. Қасында бірге тұратын жігіттер өңке қылжақ бастар. Айттың не, айтпадың не, оларға бәрібір. Бүгін тағы да жалғыз қалды. Қанша қорққан менде басқа барар жер жоқ. Білген дұғасын оқып, жарықты сөндіріп төсегіне беттеді. Ұйқысы келер емес. Көзі бақырайып ұзақ жатты. Түннің бір уақытында барып ұйықтап кетті. Түс көріпті.
Түсінде сол баяғы Атыраудың Астраханмен шекаралас жеріндегі айдалада әскерлерге тігілген шатырдың ішінде жалғыз отыр. Қатардағы серіктері кезекті жаттығуларға кетіпті. Ұйқысынан оянса таң сыз беріп атып қалған екен. Терезені ашып еді, көзі бірден кәрі терекке түсті. Өне бойын тағы да сол үрей билей бастады. Көзілеспен жылдамдықпен терезені тарс еткізіп жаба салып, жүгіріп төсегіне келді. Ең жаман нәрсе өз ойындағы күдік күмәнді жеңе алмау. Бұрын мұндай жоқ еді, неге соншалықты үрейдің шеңгеліне түсіп қалғанын өзі де тап басып айта алмады. Бір ойы отан алдындағы жауынгерлік борышын өтеп жүргенде жабысқан пәле екенін тек іштей ғана бағамдап көрген. Бірақ онда да нақты емес. Күн қақтаған Атыраудың тозаң даласын қақ жарып ағып жатқан ару жайықтың ең бір арналы тұсында қалың қамысты жағалай әскерлерді дайындау орталығы орналасқанды. Ұшы-қиыры жоқ қудаланың ит байласа тұрғысыз жеріне неге әуес болды екен адамдар? Әскери өмір деген тәртіп, оны өзгерту тек мемлекеттің ғана қолынан келетін шаруа. Осы дала үшін бабаларымыз жан алып, жан бергенін қайда қоясыз? Ұлы даланы қорғау сол байтақ далаға бауыр басудан басталатын көбімізде біле бермейміз. Жауынгер болу әрбір азаматтың міндеті. Бірақ қызығынан азабы басым. Санасына сіңіп қалған бұл сөздерді қатал командир жиі айтушы еді. Күні бүгінге дейін құлағының түбінде жаңғырып тұр. Көзі бақырайып, жауынгерлік өмірін есіне алды. Жүгірген ит қататын суықта иығына автомат асынып, шекара күзеткенін қалай ұмытсын. Отан алдындағы борышқа деген адалдық қақаған суықта да, аптап ыстықта да елең қылмайды екен. Әскерде жүрген уақытында бірде мынадай оқиға орын алыпты. Қатардағы серіктерімен бірге ымырт үйіріліп қалған шақта арғы беттегі қалың қамыстың арасынан ақ киім киген үш әйелдің өзенге беттеп келе жатқан бейнесін көріп, зәрелері зәр түбіне жетіп еді. Ұшы қиыры жоқ меңіреу далада жалғыз ғана әскерлер тұратын казарма бар еді. Одан басқа тіршілік иесі тіпті қанатты деген құсыңыздың өзі ілуде біреу ғана. Ендеше қайдан адасып жүрген періштелер болды екен деген ойға қалып еді. Көп өтпей басқа да жауынгерлер арасында ақ көйлекті жұмбақ бейнелер туралы әңгімелер желде есіп жүрді. Сары күздің салқын күндерінің бірінде қатал командирінің бастауымен тозығы жеткен жеңіл көлікті оталдырып алыс Атырауға жолға шықты. Ирелеңдеген қара жол діттеген жерге жеткізер емес. Қу медеден тақыр далада темірдей тәртіптің екі жауынгері мен жол бастаушы командир өз ойларының шүңетіне батып үнсіз келе жатыр. Демін ішіне тартқан командир тумасынан сөзге сараң адам. Осы сапарға серік болуға жарағандарына марқайып келе жатқан екі жауынгер командирдің үнсіз отырғанын жақтырмай отырса да сабыр сақтап келеді. Өйтпегенде ше, егер қатаң тәртіптің сызығынан аттап кетсе, екеуін де алдыға салып, қоламасына кім кепіл береді. Көшкен елдің жұртындай әр жерде қарауытқан бірдеңгелер көзге шалынғаны болмаса, күнге күйген қудала. Тек жусанның исі ғана тынысты кеңейтіп, жанды жадыратады. Осы қарқынмен енді 4 сағат жүрсек, Атырауға жетеміз деді командир, 2 сағат жол жүргеннен бері алғаш тіл қатып. Жамбастары теслеуге айналған екі жауынгер сыр бермеді. Бірақ тәжірибелі жол бастаушы бәрін сезіп келеді. Көліктің қарқынын баяулатып, аса қуатшып алмақ болып жолдың шетіне тоқтайды. Тек 10 минут қана уақытымыз бар. Арғырай жолға шығамыз деді қанға сіңген қаталдығымен. Алда бұралаңы көп, ойлы шұңқырлы ауыр жол басталды. Атарбаның екі доңғалағы әрең сиятын топырағы беріш боп қатқан қара жолда салдыраған жеңіл көлікті шоқырлатып келе жатыр. Сол баяғы үнсіздік. Рөлде командирдің өзі. Күн қып-қызыл табақтай болып еңкейіп барады. Жолдың екі жағы қалың қамыс. Тілдерін жұтып алғандай үн-түнсіз отырған шеу. Үш түрлі тағдыр. Командирдің мұндай сапарларға ет өліп кеткен. Қатардағы жауынгерлердің көзіне ұйқы тығыла бастады. Бірақ ұйықтауға болмайды. Тәртіп сондай. Егер қалғып кетсең, біттім дей бер. Көздері бір ашылып бір жұмылып отырғанда алыстан көлік тосқан ақ көйлекті әйел адамның сұлбасы көрінді. Айдалада жүрген бұл кім деп саса бастады үшеуі. Жын пері болып жүрмесін дегендей бір-біріне жалтақ-жалтақ қарап жолдасқан адамға жақындап қалды.
ойлануға да мүмкіндік жоқ. Не болса да жөн сұраудан басқа амалдың жоғын білді ме, командир көлікті ақырындатып, терезені екі елде ғана төмен түсіріп, «Кімсің? Не қылған жансың?» деді. «Ала кетіңдерші», деді әппақ көйлекті қара шашты әйел адам. Өңі көрден шыққандай екен, қарауға да батылың бармайды. «Жоғал әрі» деген сөзді тұтығып әрең айтқан командирдің жүзі өрт сөндіргендей қуарып, көліктің жылдамдығын құстай ұшырды. Арқан бойы ұзап арттарына қараса ешкім жоқ. Тек оның көзімен көзі түйісіп қалған жауынгердің біреуі қанталаған көздің ызғарына шыдамай есауып қалып еді. Содан Атырауға жеткенде үшеуі ықылас сүресін әлденеше рет қайталап оқыды. Атырауға келген соң командир жауынгерлердің қасынан шықпай қойды. Өзі баратын жерге де екеуін ертіп алады. Батырға да жан керек деген рас екен. Лесіне тағы бір әңгіме түсті. Ол Мошанбай қарттан естіген сола бұзақ сақалдың өз басынан өткен оқиға еді. Мұртын ширатып отырып әңгімелеп бергені күні бүгінге дейін есінде. Күн оқыс жылынып, көктем жылдағыдан ерте шығып, жер булана бастаған кез. Құлақ асқанды екі уақ жемдеп, баптап мініп жүргенмін. Жастық қой. Күншілік жердің ойын тамашасынан қалмаймыз. Бір күні көрші ауылдағы үзеңгілес достарым қонаққа шақыра қалғаны, апақ-сапақта жолға шықтым. Суыт жүріп келемін. Жолай аталас туысқан екі інім кезіге кетті. Көз байланған шақ еді. Аттарын тебініп, жарсайғаға деп, атқан оқтай арқан бойы озып кетті. Шынымды айтсам, құлақ асқаның алдына түсетін ат жоқ еді бұл ауылда. Намысқа тырысып атымды қамшылай бастадым. Соның өзінде жеткізер емес. Аттарына қарап, екі езулері құлағына жетіп, мазақтап келеді. Бір уақытта атым сүрініп кетіп, «Алла» дегенім сол еді, алдымдағы екеуі көзден ғайып болды. Содан есімді жисам, атым қалшылдап дір-дір етеді. Ауылдан да едәуір ұзап кеткен екен. Өз-өзіме келген соң, самы жамырап тұрған ақжардың етегіндегі қойшы ауылдың шеткейіне түстім. Бағыма орай үй егесі бес уақыт намазын қаза қылмайтын Оспан молданың үйі екен. Мен жайды естіген соң, орынсыз желі қусаңдар осындай пәлеге орнасыңдар деп дем салып ұшықтады. Атым дір-дір етіп, қан аралас зәр шығарды. Ертесі түс ауа меңзең болып ауылға оралдым деп әңгімесін аяқтаған болатын. Осы әңгімелердің бәрін ол бала кезінде естіп, жадында сақтап қалған. Енді есейгенде түсіне кіріп, өзін мазалайтынын білді ме? Әрине білген жоқ. Білген күннің өзінде де құмарлығын тоқтатпайтын анық еді. Жатып-жатып пәтер алмастыруды ойлайды. Қайткен күнде де бүгіннен қалмай көшіп кетуім керек деді тістеніп тұрып. Бірақ ол күні көше алмады. Тағы сол дыбыстардан оянып, денесін басқан ауыр салмақтан тұншығып, әреңгесін жиды. Көзі жұмылса болды, қорқынышты түстер көріп, баяғы қалың қамыстың арасынан көрген ақ көйлекті қара шашты әйел ту сыртынан қанталаған көзімен қарап тұрғандай болады. Көп өтпей басқа пәтерге көшіп алды. Қуанышында шек жоқ. Пәледен құтылдым деген қуаныш қой баяғы. Арада 15 күн өткен соң оның өлі денесі таңғы сағат 5-те пәтерінің алдынан табылды. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.